Сәлем, ютуб, бұл инфокизет арнасы. Видеодағы адамның дауысын қалай өзгертеді, сол жөнінде айтатын болам. Бұл жалпы Sony VEX-қа қатысты бір видео. Ол үшін Sony VEX-қа кіреміз, сосын видеоны саламыз. Ең алдымен тыңдап көрейік, дауысым қандай болып тұрған. Сәлем, ютуб, бұл инфокизет арнасы. Ютуб трейлер қалай салады, сол жөнінде айтатын болам. Яғни өзімнің дауысым шықтырды. Енді мен оны қалай өзгертемін? Ол үшін, яғни видео салғаннан кейін дауыстың үстіне барамыз да, тілдеуірдің оң жағын басамыз. Міндетті түрде дауыстың үстінде тұр. Соң басқаннан кейін ең астына түсіреміз де, свойствоны басамыз. Эластичный деген қоямыз да, мына жерге 9 дегенді қоямыз. Содан кейін окейді басатын болсақ, енді менің дауысым жіңішке болып шығатын болады. Сәлем, ютуб, бұл инфокизет арнасы. Ютуб трейлер қалай салады, сол жөнінде айтатын боламын. Енді бұл дауысты жуан етіп істеу үшін онда керісінше, онда жаңағыдай істемізде түндердің оң жағын басып, свойства алу 8 басамыз. Окей дейміз, енді естіп көрек. Ал енді бұл дауыс керек емес, қайтадан өзіміздің дауысымызға келу үшін, онда мынаны басамыз, яғни бұрынғы қалпына. Сол кезде яғни барлығы бұрынғы қалпына келеді.